Жұмыспен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламасының шапағатын сезініп отырған қазақстандықтардың қатары күннен күнге артып келеді. Тек солтүстік Қазақстан облысында биылдың өзінде 100-ге тарта маман қайта даярлау курсынан өтіп, мамандықтары бойынша қызмет етуде. Солардың бірі Дмитрий Рябов туралы тілшіміз Абзал Құрманкин айтып берсін. Дмитрий кәсіптік лицейде қайта даярлау курсынан өтіп, дәнекерлеуші мамандығын алып шықты. Араға бір ай салып, жаңа мамандықпен кәсіпорынға жұмысқа орналасты. Бүгінде еңбек етіп, нәпақа тауып жүргеніне бек қуанышты. Бастысы тығырықта қамалып отырмай, тірлігімді жандандырым, дейді ол. Қазір менің басқа да аттестаттарым бар, бірақ олар сұраныста жоқ екен, жұмыс таба алмадым. Кейін таныстарымнан жұмыспен қамту бағдарламасы жайлы естідім. Сосын бардым, оқыдым, жұмысқа орналастым. Қазір жалақым 50 мыңнан асады. Еңбек ақыма көңілім толады. Жастарға мен сияқты мемлекеттің көмегін пайдаланып қалуды кеңес етемін. Дмитрий өз жұмысына тиянақты. Дәл осы қасиетімен ақ көзге түсті. Маманның біліктілігіне кәсіпорын басшысы да тәнті. Осындай қарапайым жұмысшы мамандар тапшы кезеңде мемлекеттік бағдарламаның пайдасы зор, дейді жұмыс берушілер. Біздің кәсіпорын жұмыспен қамту орталығымен келіссөзге отырды. 6 маманға мұқтаж болдық. Міне, біреуін жіберді. Жұмысын тиянақты орындайды. Клиенттеріміз әлі де арызданған емес, керісінше мақтап отырады. Елена Попова мемлекеттік бағдарламаның шапағатын көріп отыр. Таяуда тігінші модельер мамандығын меңгерді. Бұрын үйде сарғайып осы отырғанда жүйкем тозды. Көңілгейім келмей жүруші едім. Жұмысқа орналасқаннан бері жағдайым оңалып қалды, дейді. Мұның алдында аспазшы болып қызмет еттім. Жарақат алғасын бұл іс қолымнан келмеді. Біраз үйде отырып қайта даярлау курстарынан өттім. Үш айлық оқуды бітіргесін. Бірден жұмысқа орналастым. Тігінші болу ұнайды. Күні бойы еңбек етсем де шаршамаймын. Осылайша енжарлықтан арылып, сұраныста бар жаңа мамандықты меңгерудің нәтижесінде тіршілігін түзетіп алғандардың қатары артып келеді. Бүгінде бұған мемлекетте кәсіпорындар да мүдделі. Солтүстік Қазақстаннан Абзал Құрманкин, Дмитрий Рура, Қазақстан ұлттық арнасы.